С самого начала этого года у нас в стране сейчас погибают в основном молодежь. Саламатсыздар ма қазақ елі? Бүгін 28 желтоқсан. Тәуелсіздік монументінің алдына қала адамдары келіп жатыр. Кешегі болған қайғылы жағдайға байланысты өз ойларын айтуға, қайғыларын ортақтасуға келіп тұр. Отдать дань и выразить соболезнования своему народу. Я вместе с ним. Спасибо. Илья, давайте. Асхат, А можно вас? Что, поджигать свечи? Девушка попросила эксклюзивную. Я не стала. Что? Это ее. Асхат, давайте. Девочки, отойдите оттуда. мне вообще государственным каналам нельзя давать интервью. Да, не надо. В смысле, а каким можно? Я на провации. То есть вы не будете нам давать? Я вам дам. Ну, нельзя ей, нельзя. Запрет, суда ж, суд А вас запретил. как зовут? Мне уже сюда. Тимела Жидира. А вы, То есть никто из вас не будет? Нет, государством не будем. А что тогда? Я могу использовать это? У вас какой канал? Хоть вместе покажем, что вместе такое право. Единственное. Кто может интервью Конечно, дать? единственное На пока. казахском можно? Представитель Давайте. Акимата тоже потом выйдите и скажите. То есть Есть коротко. интервью Ну, нам вот вы я жду можете просто, повесить? что параллельно сразу, да, сейчас это. И потом уже Послай Дядя Мара дом, скажет. Корсун, этот между Окей. собой, что это как? Просто если это будет на камеру сниматься, я не могу это использовать. В плане, что я тогда просто Давайте вот так станем, бәрін, мына хатурыңыздаршы, мына кісінің артына. Да. Все туда давайте. Да, давайте. это можете взять. Можете, Бәріміз бері қарай келіңіздерші. Опустить, девушка. да, можете Везде тоже отпускать, я нет. сейчас это подниму. Чуть подальше отойду, а то он не поднимается. Сейчас все берут, да, но все это расписывают. Все? Молодец. Всем можно говорить? Всем здравствуйте. Сегодня мы собрались почтить память, отдать дань тем людям, которые вчера погибли в авиакатастрофе. Оставив все дела, сегодня вот мы здесь собрались, чтобы возложить цветы. Мы скорбим, вносим соболезнования тем семьям, чьи родственники и близкие пострадали, погибли вчера. Не хочу говорить никакие громкие слова в адрес правительства, хотя на языке все это вертится. Приносим соболезнования, в первую очередь, родственникам, близким, всем родным. Скорбим. И хотелось бы, чтобы у нас в Казахстане не было таких авиакатастроф, и чтобы правительство ужесточило контроль над авиапортами, которые перевозят наших граждан. Спасибо. Вы можете повесить на шарфик. Мое поколение, это поколение пенсионеров еще с советских времен. Мы когда какая-то трагедия в Казахстане уже заранее чувствуем. Вот я уже за сутки очень плохо себя чувствовала. Очень, я не понимала, почему, откуда вот это идет. Вроде, ладно, не так уж холодно, не так это, давление нет. Почему? Я места себе не находила. И вот тут такая трагедия, я, как и все, не могла просто. До сих пор не могу. И уже дома постоянно об этом только и говорю. Причем, поймите, там, в общем-то, не бедные люди ехали. В Казахстане как раз мы хотели бы, у нас в Казахстане очень мало населения. Очень мало населения, еще это население, разделяя власти, нас всех сделали друг с другом врагами, нас разделили, и еще по трагическим событиям исчезают, умирают
вот эти самолеты падают. Эти самолеты, вы знаете, вот эти самолеты уже старые, уже списанные. Нет, наша, коррумпированная. Вы извините меня, это я не знаю, беспредельная власть. Берут, обогащаются, не могут остановиться, не могут, понимаете? И вот еще дружат с Китаем. Но в Китае же за это, понимаете, там с коррупцией борьба идет, с мздоимством идет борьба. Почему этому не учатся у тех же своих друзей, у китайцев? Почему они сразу стреляют? У нас же нет. Наоборот, их повышают, на высокие должности садят. Они дальше воруют, дальше уничтожают эту страну. Вот у нас сейчас здесь вместе с нами стоят сотрудники правоохранительных органов, с акимата. Понимаете, они такие же бедные, вот такие. Но их противопоставляют нам за то, что мы говорим, за то, что они воруют. Они никак не могут. И после этой, сколько этих трагедий у нас уже было с самолетами, с поездами. Исчезает молодежь, вот в горы пошли, замерзли. Почему-то именно наша казахстанская, казачья молодежь почему-то замерзает. Никто нет на ров. Кто-то утонул, кто-то исчез, кого-то забили. Это при малом количестве, богатейшем государстве вот этот беспредел идет. И кто страдает, кто переживает за это? Мы, бедные люди, бедные пенсионеры. А верха, вот я абсолютно уверена, вот власть не колышет их. Они просто спектакль, они покажут там, еще что-то там, выделят какие-то капли, понимаете? А кровь сдают сегодня народ Казахстана, бедные сдают. Власть не сдает. А ведь куда деваются все деньги наши, бюджет, который мы отдаем? Мы, пенсионеры, отдаем последний бюджет. Весь народ отдает. Они все вывозят в офшорные зоны. И это их не остановит. Пока народ по башке им не даст, пока народ весь не скажет вместе. Понимаете? И мы сами не возьмем все в эту руку. Против коррупции, против мздоимства. Будем требовать наказания их. Вот молодой летчик погиб. Ребенок погиб. Уже их там 20. Еще на грани на тот свет еще лежат там на операции. А сколько родственников, это неожиданно на них. Вы поймите, народ от нас зависит. Дальше так будут трагедии или не будут. У нас уже нету медицины. Посмотрите, нету медицины. Почему? Потому что наша власть, богатые люди, они все лечатся за рубежом. В моем районе уже пенсионеров почти не осталось, они исчезают. Я думаю, почему они исчезают? Потому что на них испытывают вот эти лекарства с наркотическими этими, понимаете? Они первоначально им хорошо, их садят на иглу, потом потихоньку пенсионеров нет. В общем, соболезнования выражаем, очень сильно переживаем. Вот сегодня мы не могли сидеть просто так, вот пришли сюда. Вот нравится нам, нашим правоохранителям, не нравится. Я хочу вообще-то, знаете, вот от имени всех правоохранительных органов, от нас вместе, это вы, наш народ, вы наши дети, братья и такие же бедные, как мы, акиматовские все, понимаете? От имени всех нас плюнуть нашей власти в лицо. Горите огнем, чтобы ваши гибли, не народ. Я проклинаю вас. Аллах уже покажет. Пойдемте возлагать поход. Или хотите на кадр? Айтвасын қазір айтып болады ма? Бәрі сөйлемейді. А что говорить, вот мы со старыми самолетами, старые шалы, У нас поезда переворачиваются, самолеты падают. все старее пусть идет. Морально. Вот травма, Ну а что? И вчера же люди кормили вот этим. Да, у нас вообще... А вы можете опуститься на одну, чтобы Насколько нам его прессуют, да, и уходят, а все равно доброта у людей остается.
бастай берейін ба? Ассалаумағалейкум қазақ елі. Біріншіден мына осы ұшақ апатынан қайтыс болған отбасыларға біз қайғысына ортақтасып, бәріне Қазақстан осы Алматы қаласының тұрғындарының атынан шын жүректен көңіл айтамыз. Қазасына ортақпыз. Бірінші мәселе. Екінші мәселе, осы ұшқыштың шеберлігінің арқасында қаншама Қазақстан азаматтары тірі қалды деп есептейміз. Сондықтан ұшқышты кінәлаудың керек жоқ деп есептейміз. Себебі ұшқыш өз міндетін атқарды. Себебі сол ұшақтың ішіндегі адамдардың бәрі қайтыс болса не болар еді. Сондықтан екінші мәселе. Үшінші мәселе, біздің осы бәсекелестік болмаған жерде өрлеу болмайды. Сондықтан ұшу саласы болсын, басқа да көлік қатынастары, басқа да салаларда біз жаңағындай бәсекелестікке келуіміз керек. Үшінші. Одан кейін жаңағына осы саяси жүйеде бәсекелестікке болу керек. Себебі осы ұлт ішіндегі озық ойлы азаматтар ешқандай құқығын сүргінсіз билік басына келу керек. Бүгінгі билік ауыспалы болу керек. Билікке жабысып отырудың бір тиынға қажеті жоқ. Себебі 30 жыл бойы біз осы Нұр Отан партиясына үміт артып келдік. 30 жылда жеткен жетістігіміз қайсы? Біздің барлық салада құлдырау бар. Күннен күнге біздің тұрмыс жағдайларымыз қымбаттап бара жатыр. Мына қазір қарасаңыздар, азық-түлік қымбаттап жатыр. Бір 2020 жыл, бір Алла біледі. Бұл жерде біздің қазақ мемлекетінде қандай әлі ауыр, қиын жағдайлар күтіп тұр. Себебі біздің жаңағы көрші мемлекеттерге салынған санкцияның кесірі бізге әбден тиеді. Сондықтан мына қазақ халқына осы апаттың барлық кінәні билікке артамыз. Бірақ халықтың да кінәсі бар, үндемей отырған. Ешқашан жаңағы өзінің мүддесін, өзінің ой пікірін ашық айта алмай отырған халықтың да кінәсі бар. Және де атап айтқым келіп отырған осы мешіттегі имамдар да осы бауырларымызға Құран бағыштап, және де осы елдегі өзекті мәселесін көтере білу керек. Себебі Түркия мемлекетінде осы 81 қаласында осындай бейбіт шеру өтті. Түркия мемлекетінің азаматтары өзінің осы бейбіт шеру ұйымдастырудағы өте жоғары мәдениеттілігін көрсетті. Себебі Түркия мемлекетінде бір жерде мәшіне сындыру, және де болмаса да жаңағы осы қоғамдық мүліктерді бүлдіру оқиғасы болған жоқ. Сондықтан біздің билік, біздің басшылық, біздің халықты осындай бейбіт шерулерге шығуға рұқсат беру керек. Себебі халық өз ойын, пікірін ашық айтып жеткізе білу керек. Сондықтан бүткіл Қазақстан халқы осы опат болған отбасыларға көңіл күйлеріне біз әрқашан ортақтаспыз. Алматы халқының тұрғындарына біз үлкен алғыс білдіреміз. Себебі қан құю орталықтарында осы қарапайым халық өшіртке тұрып, осы қан өткізіп, осыларға осы апатта зардап шеккен азаматтарға қол ұшын берді. Одан қалса осы жоғарыда отырған біздің жаңағы халық қалаулылары үнсіз түнсіз отыр. Бұлар да осы жағдайларды ескеріп, олар да көңіл күйлерін білдіру керек еді. Рахмет тыңдағандарыңызға. Алла разы болсын. Подождите, сейчас, подождите, я должна... Пошлите. А вы откуда, скажите сначала? Он ДНБшник. Вот. Шетел азаматтары да келіп, біз елімізде болып жатқан қайғылы жағдайға ортақтасып келген екен. Давайте как-то постоим, да? Помолчим, помолчать. Да?
қазаға біз ортақтаспыз. Азаматтар қазамызға ортақтасып Bakımız ustayalarda Kur'an başına gelir. Maliki yevmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huvallohu ahad, Allahu samad, lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huvallohu ahad, Allahu samad, lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Құраннан болған осы сүрелерді барша пайғамбарлардың рухына және де осы өмірден өтіп кеткен ата бабамыздың, әке шешеміздің, ата аталған, ата аталмаған барша мұсылмандардың рухына және де осы азаттық жолында күресіп өткен алаш арыстары және де біздің хандарымыздың, бектеріміздің, қағандарымыздың рухына және де осы ұшақ апатынан қайтыс болған Қазақстан азаматтарының рухына бағыштады. Что, будете ставить? Версия 1 стал. А надо потом... А кто готов дать комментарий? Что? Кто готов дать комментарий? Акиматтың өкілдері жүр. Вы пришли сюда сегодня, чтобы... Почтить память тех, которые погибли. Я либо здесь, либо там. Я просто недавно вышел В моем месте спецприемника и как-то еще только сегодня как-то более-менее, так сказать, акклиматизировался, можно так сказать. И вот пришли почтить память тех людей и показать, что народ Казахстана не безразличен к бедам людей, своих сограждан. И с одной стороны хотим показать, что власть нынешняя, она должна понять, что народ, он просыпается, народ не только просто готов соболезновать друг другу, но и участвовать в жизни государства и вообще как бы держит на пульсе ежедневную обыденную жизнь. И вообще хотелось бы казахстанцам сказать, что все вот эти авиакатастрофы, автокатастрофы и так далее, и какие-то вот такие вот моменты в нашем государстве происходят не только из-за того, что у нас какие-то там, возможно, неквалифицированные работники, или же какая-то там у нас необычная там природа, география и так далее, но и из-за коррупции. Из-за коррупции, потому что мы... Да, из-за коррупции, но с одной стороны мы, народ, должны контролировать все вот эти моменты, когда начисляются налоги, когда мы платим налоги, когда эти налоги тратятся. И мы должны контролировать, как власть, у нас в Конституции это прописано. И вот хотелось бы напомнить людям, что многие не знают об этом, но хотелось бы напомнить, что даже когда мы не работаем в государственном учреждении, Там не только, но еще здесь вся вина народа, который молча. Да, это вот самое Не только власть, народ тоже виноват. Народ виноват. Нет, в первую очередь виноват народ. Это вина народа. У меня сейчас была месть, Молчаливого согласия народа все это творится. За собой не закрыла дверь и сказала, выйдите, закройте.
так это Народ все делается с позволяет. молчаливого согласия народа. Все это происходит. Если бы наш народ был активный, если бы наш народ был бы политически образованный, политически грамотный и патриотом, да? Каждый человек. Любые законы, которые идут в разрез с интересами народа, все должны здесь собираться, все должны говорить, что это неправильно, что это... Обязательно, что ты сказал. Все у нас распродали. Зачем сейчас что-либо делать? Я говорю, қой екеш қой сойып атқан кезде деген аяғын көтеріп жаңа тұяғын не қылады ғой. Сонда деген біз үндемей, бопты бәрін сатып қойып деп іш қойыпты деп үндемей отыру керек дейсіз ба? Должна случиться трагедия для того, чтобы обратили внимание. Все знают, да, в прошлом году, да, в начале года 5 детей сожгли. Только тогда сделали какую-то помощь многодетным. Неужели должны умирать, погибать для того, чтобы Вообще я власть хочу сказать, да, повернулась? что именно от того, что вот мы преследуем, мы выходим, что-то говорим, да, большая часть населения, да, получает какие-то вот, льготы. Да, льготы. Да. Благодаря нам. Короче, государстводан біз халықты жаңа нені, жаңа халыққа көмегіміз тиіп жатыр ғой, бірақ бір тиын ақшамыз жоқ, бәріміз қаңғы бастың күйін кешіп, аш жүрсек те әйтеуір халыққа көмегіміз тиіп Елге сүйкімсіз болып Потому что дейсіз мы ба? неравнодушные люди. Потому что нашу страну убьет равнодушие и как его, трусость. Чего бояться? Равнодушие и трусость, да. Вон умерли люди. В одночасье, в одну секунду, все, 20 Бүгін барсыздар, человек. ертең жоқсыздар. Иә, бұл кісілердің орнында кез келген адамбыз. Они Біз де управляют, власть управляет Кім болса через да. систему страха. А Болатын. страх у людей это те, которые не Мүмкін еді, верят болуымыз и не мүмкін еді. знают. Если человек верующий и знающий, он ничего не будет бояться. Потому что все будет происходить по воле Всевышнего. Кстати, папа, как у вас? Желание чай попить, посидеть по-семейному есть? бірдеңе айтасыз ба? Пойдет? Айтасыз. Кто желает? Кто желает? Подождите, сейчас ешқандай нетімен мәселе шешілмейді. Мен айтамын ғой, қазақтар айтады, ауызбіршілік бар, жерде тіршілік бар дейді. Мен 70-тен асқан адаммын. Мен айтамын ғой, неше түрлі мен айтамын ғой, дағдарыстан шыққанбыз. Қазір мына Украина сияқты айғай-шу болса, ертеңгі күні мен айтамын ғой, әрі жанымызда мен айтамын ғой, қалған еткенше, сол осы күнімізге зар боламыз. Ең бірінші, мен жаңа мына жерден өтіп жатып, сол адамдар бүгін қаралы күн әрбір үйде қазір неке қандай мен айтамын ғой, Жетісу ауданында целый семьямен Атырауға әке-шешелеріне бара жатып, ең бірінші. Қазір мінекей 10 январьға дейін бәрі түзеледі. Одан кейін Тоқаев айтты, жестко всех наказать. Ол мына авианені Сенесіз ба? алып тастады. Ең бірінші. Мен например, ғой, біз де баяғы кезде басқа жерде келгенбіз. Қазір 15 неше түрлі бағдарламалар бар. Мен ғой, ең бірінші адамға шыдамдылық керек. Қайта өзімізді қаралағанмен 30 жыл шыдадық қой дәде. Ондай болмайды. 30 жыл шыдадық қой. Мен түсіндім болды. Рахмет. Просто селфи для себя в Facebook выложите. Можно позволить, а, всех, а? Нигде больше нет. Қазақ халқы ояну үшін қанша қан төгілу керек? Соны түсінсе екен қазақ халқы. Міндетті түрде қан төгіліп, өлім болу керек па? Біз неге біз өз құқымыз үшін күреспейміз? Әр адам болып жатқан жағдайларға байланысты өзіне анализ жасау керек қой. Біздің елде неге осындай нәрсе болып жатыр? Бұл қашан тоқтайды? Әділдік қашан орнайды біздің елімізде? Қашан әділ сайлау болады? Қашан әділ басшы келеді бізге? Халықтың қамын ойлайтын, әділдік орнататын, халықты дұрыс жолға салатын. Мен тікелей эфирімді аяқтаймын. Аман сау болыңыздар.
Тек жақсылық күндерде кездесейік.